16 жасқа дейінгі көрермендерге ата аналармен бірге көруге ұсынылғанассалаумағалейкум астық арна тілерінасының көрімендері тікелей эфирде маңызды мәселе батырламаса біздің бүгінгі тақырыбымыз салауатты өмір салты туралы болмақ 25-ке келгенде қалмайды жауың жеңбеген дейді бабаларымыз шындығында біз 25-ке келген кезде жауымыз түгіл өзіміздің нәпсімізді жеңе алып жатырмыз ба біз денсаулығымызға қалай қарап жүрміз оны бүгінгі бағдарламамызда сол туралы әңгімелесетін боламыз ал біздің тікелей эфирдеміз тікелей эфирдің нөмірлері сегіз жеті 27 313 18 24 8 727 313 18 25. Сіздерді бүгінгі эфиріміздің қонақтарымен таныстырып өтейін. Бүгінгі эфиріміздің қонақтары Алматы қаласы Қайрат мешітінің бас имамы Маратхан Мұқтарханылы, және де Ережесі жекпе жектен Азия чемпионы Еркин Дәрменев. Қош келдіңіздер. Келді. Көңіл күйлеріңіз қай жақсы мақтансыз. Енді мынау денсаулық ә, біз көп көңіл бөлмегендіктен аса назарға алмағандықтан бір елеусіз нәрсе сияқты болып көрінеді бірақ шындығында өте бір маңызды біздің бір өміріміздің ең маңызды бөлшектерінің бірі десек болады енді аға өзіңізден бастасам бүгінгі әңгімені жалпы өзіңіз денсаулығыңызға қалай қарайсыз жалпы салауатты өмір салтымен біздің дінімізді не байланыстырады бисмилляхи рахмани рахим әлбетте ислам дініне қарайтын болсақ бұл денсаулық аманат қой адам баласына берген денсаулықты күту парыз сондықтан да кез келген адам өзінің алла тағала құран кәрімде сендерге дейді қанша нығмет бердім дейді солы нығметті санасаңдар санына жете алмайсыңдар дейді қарап отырсақ сізді міне көру нығметіміз бар бір бірімізді есту нығметіміз бар бүкіл тәнімен мысалы соның so әр нәрсенің өзінің берген бір нығметі бар сол сияқты осы нығметті күту денсаулықты өзіміз жаңағ yani, so сауатты өмірді қалыптастыру біздің мұсылмандық борышымыз екен ыыы ә, енді келесі сұрақты бірден өзіңізге қояйын еркін мырза сіз енді азия чемпионысыз бұл ө, бір республика емес бүкіл азияны мойындату осындай жетістікке жету ол оңай емес шындығында ол үлкен күшпен еңбекпен келетін нәрсе енді қазіргі уақытта і ә, гир көтермек түгілі өзінің таңертең таңғы ұйқыдан тұрар кезде көрпесін көтере алмайтын жігіттер бар жалпы қазіргі мына әлеуметтік желі компьютер дамыған заманда спортқа деген жастардың құлшынысы өте қиын бұрын іыы ә, балаларды далада ойнап жүрген балаларды үйге кіргізе алмай қиналса ата аналар қазір үйдегі балаларды сыртқа шығармай алмай қиналады енді адамның осы бір спортқа деген құлшынысын қалай оятуға болады немесе өзінің бір бойындағы бір кедергі келтіріп тұрған бір нәпсісін жалқаулығын қалай жеңсе болады ол сіздің қолыңыздан қалай келді енді бұл спортқа енді әртүрлі жағдаймен келеді енді мен өзім осы жас кезімнен әкем тапсырған болатын осы спортқа енді өзімнің қызығушылығым болды да әр әртүрлі спортқа қызықтым ә, басында енді таэквондоға барып көрейін дедім ол болмады боксқа барып көрейін дедім ол болмады енді өзімнің ы ә, жаттықтырушым менімен -мен көрші тұрады әкем сол кісіге апарып берген болатын осы кісін осы баланы қылсаң да спортшы қылып шығарып берші деп енді енді өзі әркімнің өзінің әке шешесіне байланысты деп ойлаймын ата аналарына енді менің өзімді негізі өз, әкем апарған содан енді қызығып жаңа айтып отырдыңыз ғой әртүрлі өзіміздің қазақтың да мықты батырлары бар қазіргі уақыттың батырлары деп айта аламыз қуат хамитов дейді арман оспанов дейді қазақ бауырымыз бар ағаларымыз соларға енді қарап өстік енді қазір енді солармен дайындалып қазір бір деңгейде келе жатырмыз деп айта аламыз өте жақсы қуаныштымыз алла тағала сізге көп жеңістер нәсіп етсін енді аға жаңағы өзіңіз біздің денсаулық аманат деп айтып қалдыңыз оны сақтау біздің дінімізде үлкен орын алатындығын айттыңыз ә, жалпы пайғамбарымыз ыыы ә, мұхаммед саллалаху алейхи асалам айналысқан спорттар бар ма бізге бір ә, сүннеттен қалып кеткен спорттарды да атап бере аласыз ба әлбетте сүйікті пайғамбарымыз мұхаммед мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның заманында бірнеше спорттар болған Үм. және сахабалардың өзі спортқа шұғылдандыруға жаңағыдей үгіттегені бар соа қызықтыру қызықтырған соның ішінде мысалы айтатын болсақ біріншісі мысалы ыы лақтыру дейді жаңағы садақ ату ы лақтыру ол сол кезде бірінші сол дамыған сол уақытта одан кейін атқа міну мхм жүзу ыыы сондай спорт шаралар So, сол уақытта болған екен күресте жатады й күрес күресте соның ішіне кіріп кетеді иә hmm. сол заманда дамыған мәселесінде шындығында енді пайғамбарымыздың пайғам. сүннетінде бар спорттардың ішінде күрес бар екен енді сіздің күреспен айнлысатыныңыз анық басқа осы аталған жаңағы жүзу деді атқа шабу садақ ату сияқты осы үш спорттың тағы да қайсысымен айналысасыз бәлкім сіздерге де оның көмегі үнді, көп шығар иә айналысамыз ә, жүзумен айналысамыз өкпе дейді ғой дем алғанда енді біз жекпе жекте бір

оған қатысуға бола ма басқа басқа көп зиян тиеді деген дегендей деген деген. сосын исламда анау ііі спорт зиян спортпен айналысуға болмайды деген ба сондай естіген мхм шындығында ережесі жекпе жек енді бірінші әуелі өзіңіз бастасаңыз сіз өзіңіз сонымен айналысқан адам ретінде осы ережесі жекпе жек. жалпы халықтың барлығына ә, лайықты айналысуға бола ма жоқ әлде оған бір белгілі бір өмірін соған арнаған ешқандай травма болса да қорықпайтын адам ғана қатысу керек па жоқ енді әркім келіп қатыса алады қазір құдайға шүкір жаттығатын залдар көп жаңа ұстазымыз айтып кеткен болатын енді спортпен айналысуға болады енді басқа андай шлем дейді ғой сондай киіп айналысса пәтуа берілді деп оған орысша айтқанда любительский дейді ғой соған шығуға болады ұстазымыз зиян тимейтіндей бетке жаққа басқа дегендей зиян келмейтіндей шлеммен шықса болады яғни әркімнің денсаулығына қарай ол есептеледі ғой яғни бұл біздің шариғатымызда қалай ережелері бар шығарөзінің енді айтылады ғой ережесі жекпе жек деп қана тек аты ғана енді әртүрлі ережелер бар иәп ережелер көп пайғамбарымыздың хадисін айтып кетсек болады осы жерде иә иә пайғамбарымыздың хадисінде бар ғой әлсіз мұсылманнан күшті мықты мұсылман артығырақ деген бар артығырақ дейді иә артығырақ деген бар өйткені білесіздер кезінде ислам діні дамыған кезде енді алғашқы мекке дәуірінде болса керек Үху. сол кезде ә, мұсылмандар әсте әсте ақырындап кіре бастады ғой сол кезде ә, ең соңғы қырқыншы болып ә, батыр болған сондай омар ә, кірген екен қырқыншы болып м сөйтіп пайғамбарымыз «Я расулалла біз неге сол қырық адаммен барып қабаға барып, намаз оқымаймыз деген ол жасырын оқып жүрген ғой ол уақытта сонда батырлығы соншалық ә, мушриктердің өздері қорыққан сөйтіп айтқан екен біз барып Үм. жария қылып оқиық қабаға барып сөйтіп жиырма екіге бөліп екен жиырма адамды хазіреті хамза алған ол да батыр болған жиырмасын омар алған екен бірақ сол жиырма жиырмадан бөліп алып қырық адам барып сол басында намаз оқыған алғашында м сонда тербата алмаған сол омардың хамзаның сондай қуаттылығына сондай батырлығына сосы білдіріп ә, емін еркін сол жаңағыдей қуаттылығын сол осы хадисте осыны меңзейді иншалла шындығында бұл жағынан яғни үлгі алу керек дейсіз ғой бұл енді ба? батырлық ерлік мұсылмандарға жарасымды іс екен ғой ен ол заманда солай болды ғой ол заманда неге десеңіз алғашқы ә, дінге кіргендер құлдар болды әлсіздер болды әйел адамдар болды әйір, анын, бірақ батырлардың ішінде де мықтылардың ішінде жаңағы омар тарихта белгілі хамзаиу сол мықты батырлардың соның арқасында міне жайғанын баршамызға осы тарихтан білеміз иншалла келесі сұрақты өзіңізге қойсам деп отырмын енді бұл спорттың денсаулықты сақтаудың қаншалықты бізге пайдалы екенін түсіндік ол дінімізде де бар екен жалпы адамның табиғатына да спорттың тигізер пайдасы көп бірақ енді жаңағы ы сұрақ қойғандай кейбір спорттар егер қатты зиян тигізетін болса адамға белгілі бір зарар тигізетін болса оның бір шектеулері бар екен енді спортпен айналыспау деген мәселе бар ғой мүлдем денсаулығын қойып кету спортпен айналыспау өзін ііы жағы әлсіздігін жоюға тырыспау жаңағы күшті болуға тырыспаудың шариғаттағы үкімі қалай оның бір күнәлі жақтары бар ма пайғамбарымыздың бір хадисімен осыны ыы толықтырсақ болады осы дәлел болса десе дәлел болады деп айта аламын неге десең ыыы абу келген хадисінде жаңағы адам баласы екі нәрсеге жәңғідей екі мәселесін айтып жатыр бірінші және уақыт екінші денсаулық қадірін біле алмайды дейді сол және көбінесе уақыттың қалай өтіп кеткені және денсаулықтың қадірін өйткені айтатын ғалымдарымыз айтқан сөз бар ғой жаңағыдй денсаулықтың ауырмай тұрып денсаулықтың қадірін біл деп сол сияқты жаңағыыы шама келетін болса сол ауырмай тұрып шама келетін болса жаңа бауырларымыз айтып кеткендей міндетті түрде ә, денсаулықты сақтап шама келетін болса салауатты өмірді қалыптастыру біздің борышымыз өйткені қияметте сыр аламыз осы денемізге әр нәрсемізге сондықтан да өзімізді жақсы болу үшін сергек жүру үшін жаңағыдай жалпы пайғамбарымыздың сүннетін орындау шама өз нәпсісінен емес өзі үшін мн өз шындығында енді ә, еркін мырза мынау ә, денсаулықты сақтау деп жатырмыз ғой Ө, спортпен айналыспайтын адамдарда көбінесе мына бас ауруы немесе бір арқасының құрысуы деген сияқты бір көп аурулар болып жатады спортпен айналысу осының алдын қаншалықты алады енді өзіңіз қандай пайдаларын көріп жатрсыз қандай пайдасын қандай зияны бар бәлкім кейбір ережелерді сақтау керек шығар дайындалған кезде енді білмеймін енді біз мысалы үшін мен өзім жас ыыы ә, жетінші сыныпмнан бастап спорттамын да ә, бұл уақытқа дейін енді травмадан басқа ондай енді ауру сырқау қатты болған жоқ аллаға шүкір енді спорттан тек кішкене енді спортта болады ғой травма дейді ғой травма аламыз одан енді бір екі күн ауырады одан кейін қойып кетеді ыыы шыдауға болады да ал енді спортпен айналыспай жүрген адамдарды қазір енді білмеймін да қалай болады қиналып енді біздің спорт залға келет. көбісі үлкен кісілер бар келіп кішкене өзімнің күшімді сынап көрейін деп или кішкене қимылдайын үйде құр жатып қалдым деп келіп бізге көмектесіп өзінің қолдауларын көрсетіп жүрген ағаларымыз бар бауырларымыз бар мысалы сіз жаттығу жасайсыз ғой сол жаттығу жасау барысында бір шамадан тыс жасап қойып оның бір зияны тиіп жатқан жағдайлар бола ма жоқ жоқ ондай ештеңе болмайды шамадан тыс жасаған енді өзіңе пайдалы айа пайдалы иә пайдасы келеді бірақ оның бір ережелері дұрыс демалу деген мәселе дұрыс демалу енді енді әртүрлі неге байланысты ғой қандай жаттығу жасағаныңызға байланысты темір көтерсеңіз мысалы үшін енді қатты ауыр қылып жібермей өзіңізге ыңғайлы қылып көтере алатындай жасай алатындай қылып деңгейде істеу де керек деп ойлаймын енді маратхан мырза бізде енді өзімізге белгілі қазір қазақстан мұсылмандар діни басқармасы бар имамдар бар жалпы дінді сан салалы жақтан дамытуға тырысып жатыр спорт жағынан бізде қандай шаралар атқарылуда соны өзіңіз қазір енді қазақстан өзіміздің әр мешітте өзімізді. арнайы діни басқарманың әр мешітте арнайы жастар ұйымы бар мешіттер құрылған әр мешіттердің әр аудандарда жастар соны жастар ісімен жаңағыдей арнайы оның ішіндег жаңағы салауатты өмір қалыптасу аптасына жәңғыдей бір екі рет арнайы мешіт жамағаттарымен және өзімізде мысалы мешіт жамағатымен арнайы бір уақыт белгілеп қойғанбыз демалыс уақыттарында сенбі жексенбілер жаңағы сенбі күндер жиналып футбол болады соны барып сол қатысып тұрады ол да бір жастардң арасына деген бір махаббатты бір біріне деген сүйіспеншілік тек қана сапта емес сапта ғана жиналып тек қана мешітте жиналу емес тек сабақ барысында емес дәрісте емес ыыы жәңаы алаңдарда спорт алаңдарында бұл жерде бас қосып де ойняп, ә, бір жерде ойнап мұсылмандардың бір бірінің жаңағыдей осы ыыы денсаулық мәселесінде қатты мән беріліп воатыр сол салауатты өмірді қалыптастырудамыз иншалла өте жақсы екен алла тағала істеріңізге береке берсін ә, енді еркін мырза мынау ә, спорт деп жатырмыз жалпы денсаулық сақтау деп жатырмыз <coughs> спортпен айналысқан кезде жалпы жаттыққан кезде ә, бір көпшілік адам қандай қателіктер жібереді қарапайым халықтың бір жіберетін қателіктері болады ғой сол сіздің ойыңызша халықтың неге олар ә, қарапайым халық спортқа құмар болмай қалады көбісі жас кезде бастайды қазір кез келген қазақтың баласынан сұрасаңыз кезінде күреске барған анда барғам деп айтып жатады бірақ бірте бірте қойып кетеді сонда ол неліктен оның спортқа деген құштарлығы неліктен түсіп кетеді енді қазір ә, ә, интернет дейді ғой дамыған заманда қазір енді әртүрлі жаңағы ережесіз жекпе жек дегенімізбен ережелер бар деп айтып жатырмыз ғой әртүрлі мысалы үшін күрестен бокстан ә, бізге ережесіз жекпе өткісі келетін жас бауырларымыз бар да бірақ ата аналары қарап тексеріп мысалы қазір осыдан бір үш төрт жыл қытайда жабылды прайд деген жарыс ол енді тек ережесіз болатында ол жерде ғы. жерде жатқанда да басына тебеді ол жерде ереже жоқ тек біреу берілет болмаса бір жері сынғанша болатын солар әліге дейін қазір ютубта бар да содан қорқып мысалы үшін или қазір ө, америкада қазір ғы. ең дамыған UFC деген мм организация бар да сода енді ол жерде кілең мықтылар да тек мықтылардың бәрі сол жерде енді әлемдегі мықтылардың бәрі сол жерде ғана жиналып күш сынасады да сол жерде енді қатты төбелеседі может содан қорқып жібербермейтін шығар деп ойлаймын өзім енді сіз осы ufc деп айтып қалдыңыз қазір ufc деген ол бүкіл әлемге танымал қазіргі жүйе екені белгілі тіпті оның қазір жастар ол ufcмен өзі айналыспаса да әйтеуір сони плейстейшн дейміз басқа да бір ойындарда соны ойнауға тырысып қазіргі хабиб нұрмағамбетов сияқты да, басқа да сол UFC-ге қатысатын адамдарға ерттеп жатады ә, сіз енді спортсмен ретінде сіздердің енді басқа ә, белгілі бір спортта жүрген адамдарға кәм, бокста жүрген немесе бір күресте жүрген адамдар оларда олимпиадаға қатысу немесе бір ә, жаңағы әлемдік деңгейге шығу деген бір мақсаттар бар сіздердің бір жоғарғы мақсат қоятын жерлеріңіз осы ufc ма әлде қалай иә жоғары қоятын мақсат енді әр төрт жылда бір олимпиада болса бізде енді олимпиаданың орнына ufc деп ойлаймын осы бәрі mm -hmm. өзіңіз талпынып жатырсыз ба сіз қашан қай уақытта сол ufcге қатысамын деп ойлайсыз қазір құдай қаласа жаймен жаймен бірте бірте келіп жатырмыз қазір енді қазақстанда төбелесіп жүрген едік енді бірте бірте енді қазір шетелдерге шығып жатырмыз қалай ойлайсыз біздің қазақтың жігіттері қазақтың батырлары сол ufc ге шығып бір бүкіл ufcd таңқалдырып жеңе алатын жағдайда ма әлде оған әлі де біраз уақыт керек пе дайындық керек пе сіз білесіз ба қазақ жігіттері өте мықты негізі мм mm -hmm. енді оны дәлелдеу керек шығу керек деп ойлаймын енді қазір бірте бірте балдарымыз бауырларымыз шығыпватыр осы асып кетсе бір жылдың ішінде бір екеуі болады деген ойдамын бір екеуі дің төрінен біз көруіміз мүмкін біздің көк байрағымыз осы ufc жарысында да биікте желбіреуі мүмкін дейсіз ғой алла тағала соған жеткізсін енді құрметті маратхан мырза жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз бізде әртүрлі спорттық шаралар немесе осы жаңағы мешіттің айналасында өзі арнайы құрылған жастар ұйымының арасында бір спорттық шаралар ұйымдастырылып жатады деп жатсыз имам адам деген ол ыыы ә, жан жақты үлгі болатын адам ғой өзіңіз имам ретінде спортқа жақындығыңыз қалай енді кез келген жерде енді спортты мектеп қабырғасында жүргенде де енді пайғамбарымыз жөн айтып кеткен бір сөзіміз бар пайғамбарымыздың өзі сол заманында ыыы жеңіл атлетикаға болған екен заманында ол да пайғамбарымызң сүннетінен екен жеңіл атлетикаға қатыстық мектепте жасыратыны жоқ бірақ кейін бір мектептің қабырғасында жүрген тоғыз оныны класстарда жалпы с бестен бір сегізінші классқа дейін бір екі жылдай жеңіл арнайы қалмай жаңағыдей қатысқан уақыттар болды Өзі өз деңгейдің арасында оқушылар арасында жүгіргенде марапатты алған уақыттар да болды екі мың мың жарым шақырым екі мың уақыттар естелік қалды естеліктер ал қазіргі уақытта бір тұрақты түрде жасап жатқан бір амалдарыңыз спорттық тұрақты түрде болғанда сол ыыы сол жамағатпен анда санда барып жаңғ аптасына бір рет сол жамағатпен қосылып жаңағ футбол мәселесінде қазір футбол болады волейбол баскетболмен бұқалық спорттармен айналысасыздар ғой арнайы иә бұқаралық спорттармен енді сізге тағы бір сұрақ қойғым келеді жалпы осы спортпен айналысудың біздің күнделікті атқаратын құлшылығымыз бар ғой бес уақыт намаз ораза сияқты құлшылықтар бұлардың барлығы шындығында адамның тәні қатысатын құлшылықтар ғой соған белгілі бір пайдасы бар ма қаншалықты пайдасы бар намазда ма иә yeah, жалпы спорттың біздің құлшылықты тақуалығымызға біз иманымыздың күшті болуына қаншалықты пайдасы бар әлбетте күнделікті практикада қарапайым халыққа үсінін бұл жерде жаңағы айтып ататын мәселе әдептері бар өзінің әдебі әдебі бар мысалы спорттың да әдебі бар мысалы жаттығуға бір спорт залға баратын болсақ міндетті түрде бірінші алдыға ниетті түзеуіміз керек мысалы кез келген салада қандай қандай бір салаға күреске барамын десе бірінші сол бауырымыз бірінші ниетін түзеу керек мм пайғамбар хаиниет дейді ғой ең бірінші ниетке байланысты ниетін түзеп екінші мәселе харамнан сақтану мм өйткені көбісі қазір білесіздер көп спорт мәселесінде сол тәртіптен шектен шығып жаңағыдей залалы тиіп жатқан жоқ емес бар мм сонда да ол мәселесінен харамнан сақтану деген тыйылар нәрсені тыйылып бұйырған нәрсені бұйырып істейтін болсақ иншалла оның нәтижесін береді ә, ислам үшінші тағы бір мәселесі ә, сол ә, барып жатқан жер ә, сап, мысалы орын болса спорт залдың өзі ә, тар болмауы кең болуы денсаулыққа пайдалы болу соны да байқауымыз керек екен тағы бір мәселесі ә, ә, әдептердің ішіне кіретін әдептің бірі ол мінез құлқын дүзі мм mm және -hmm. қандай бі спорт шебері қандай мықты не өзінің барып жүргеннен кейін тек қана тән емес өзінің жан дүниесінде жақсы мінезін жақсылыққа бейімдеу мм mm -hmm. оның пайдасы әдептердің ішіне кіретін яғни осы әдептер сақталса ол міндетті түрде адамның құлшылығына да күнделікті өміріне де пайдасын тигізеді екен ғой ал енді ә, еркін мырза ағамыз айтып жатыр шындығында ә, спорттың құлшылыққа да күнделікті өмірге де белгілі бір деңгейде пайдасы бар деп жатыр оның тіпті мінез құлыққа да пайдасы болуы мүмкін екен енді ә, әр әрбір салада өзінің бір әдептері мынау ардың кодексі деп жатамыз ғой hmm. а, ар кодекстері болып жатады Ережесі жекпе жектің өзінің ережесі бар деп айтып қалдыңыз өзіңіз алғаш спортқа келген кезде бір ііі ә, жаттықтырушылардың айтқан сөздері ма сіздерде бір сондай ереже күнделікті бір тәртіпке байланысты осы жинап ә, жатқан қабылдап жатқан ә, білімдеріңізді күштеріңізді қай жерде пайдалану қай жерде пайдаланбауға керекті айтылып жатқан насихаттар бар ма иә әрине Ө, біз қазір енді жамен жаймен бірте бірте өсіп келе жатырмыз ғой қазір енді бізге спортзалға жас балдар келенде көбісі келет ә, аға біз осылай жазылайын де деп едік енді көеде кішкене тіресіп қалдық бауырларымызбен деп м сөйтіп біз оларға айтамыз қазір сіздерді үйретеміз бірақ сіздер енді көшеде төбелеспеуге тырысасыздар болмайды десек жоқ бізге оларға енді кеміз қайтаруымыз керек дегендей қылып көп келет бауырларымыз енді біз оларға дұрыс емес деп айтқымыз керек негізі бауырмыз ғой бірге кешірімі болуға ырысиә кешірімді бір бірімізді кішкене иә шындығында мүмкіндігінше ііі осы өздеріңіз білесіздер осыдан қателеспесем бір екі жыл бұрын осы қытайдағы оқиғаның өзі көпшілікке үлгі болған болатын екі қазақтың баласы бір финалға шыққан кезде ол қытайдағы бір жарыста осы ережесіз жек, ереже, жекпе жек болса керек иә ережелі жекпе жектің финалында екі қазақтың баласы бір бірімен шыққан кезде бір біріне қол жұмсамай шындығында қазақтың ел болғанын баурын ә, бауырын туысқанын қандай сыйлайтын ел екенін көрсеткен болатын шындығында бауыр бүкіл осы? спортшылардың ііі ә, қазіргі сіздің атыңыздын айтсақ болатын шығар барлық спортсмендердің негізгі ұстанымы осындай дейсіз ғой әр қазақ бір біріне бауыр ретінде қарап ол күшін ә, тек қана спортта болмаса басқа жерде бір жамандыққа бір әдепсіздікке жұмсамау керек аң жақсы айтып отыр жастарымыз қазір көп жағдайда жағдай. өш алу дейді да mm. ол жаңағы барып жаңағыдей әртүрлі нелер қолданады ғой қазі қарап отса жастардың ішінде ол жоқ емес жасырын mm. емес әртүрлі зиян заттарды қолданып оның жаңғыдей барып мен оны өшімд алу керек деген ондай за керек болмау керек мұсылманда мұсылман мейірімді мұсылман деген бір біріне мұсылман мұсылманға бауыр кез келген жағайда және қандай бір айналысса да ол ойдан аулақ болу керек жаңа айтыпедім ғой с соның ішінде ережее соның ішінде шама келетін болса иншалла ал енді осындай жағдайға егер адам тап болып қалса оны шешудің қандай жолдары бар бәлкім оған біреу тиісіп жатады сіздерге мысалы сіз белгілі бір спортсменсіз дегенмен сіз қарапайым халықтың арасында жүрген кезде өміріңізде осындай бір кекілжің болып қалса сіз оны қалай шешесіз енді құдайға шүкір қазір осы уақытқа дейін кекілжің болмаған енді кекілжің болса ол дұрыс болмасын менікі дұрыс болмасын мен өзім кешірім сұрап кетемін деген ойдам бізге mm. қазір көшеде төбелесудің керегі жоқ деп ойлаймын mm. mm. ол бір аса бір үлкен әдептіліктің белгісі емес дейсіз ғой иә дұссіе қой ана әли ради біреу жамандық істесе не істеймін деген жақсылық істеймін деген ғой ол жамандық қоймай жамандық істей тағы жақсылық істей беремін деген ғой егер ол жамандың қоймағанша мен оған жақсылық ісей беремін жамандыққа жақсылық жаңа айтады ғой таспен ат аспен ат деген сияқты сол ұстанып отыр ғой бауырымыз сол саланы дұрыс айтасыз иншалла кезінде мынау ардақ назаров деген атақты осы ережесіз жекпе жек ә, басқа да спорт түрлерінің ә, үлгі тұтатын ағамыз басқа да спорт түрлерінен үздік болып жүрген ағамыздың бірі ғой сол кісінің өзінің айтқан сөзі бар екен осы қазақта баланы оқуға берген кезде ііі сүйегі менікі еті сіздікі деп береді ғой бұл өзі барып жаттықтырушысына сүйегім де етім де сіздікі менен чемпион жасаңыз деп барған екен да сол сияқты іыы ә, спорт үлкен қажырды қайратты бір толассыз еңбекті талап етеді сіздердің күнделікті өмірлеріңіздің қанша уақыты осы жаттығуға спортқа арналады ол бір сіздерді қарапайым өмірлеріңізден күнделікті бір басқалар көріп жатқан қызықтардан айырып қоймай ма жоқ енді оны менің жаттықтырушым айтады ыыы мысалы үшін сен қазір ойлан дейді да егер жақсы спортшы болғың келсе сен қазір ойлан дейді сен қазір мында тренировка істеп жатсың дейді жаттығу істеп жатсың дейді ал сенімен қатар балдар енді түнгі клубта қыдырып жүр болмаса достарымен көңілді жерде жүр дейді саған бұл не керек дейді де сөйтіп айтады енді рух береді ертең жекпе жекке шыққан кезде осының бәрін есіңе түсір деп айтылады да ал енді жаттығудың уақыты болса азанғы уақыт екі сағат ыыы ә, кешкі уақыт екі сағат а егер жарысқа дайындалатын болсақ азанғы уақыт екі сағат ыыы обедте екі сағат и кешкісін екі сағаттан жаттығу жасаймыз яғни сіздерде ол өмір мен жаттығудың арасында бір белгілі бір баланс арасында бір уақыт салып отыру деген бір жүйе бар ғой иә шындығында бізге хабарласып отырған көрермендеріміз бар екен ендеше назарымызды сол кісіге бұрайық ассалаумағалейкум сізді тыңдап тұрмыз уағалейкум ассаламырн асыл арна ұжымының қызметкерлеріне рахмет алла риза болсын осындай еңбектеріңізге бұның еңбектеріңіздің өтеуін тек қана алла тағала өзі осындай бір уағызды дінді насихаттап жүретін осындай арналар әлем шеңберінде аздық ететінін біліп жатамыз біздің Әмін. келімізге насихаттап жатқанға рахмет алла риза болсын енді бүгінгі тақырыпқа қатысты ә, біздің ә, батырлардың рухтарын шыңдайтын бір жақсы оқиғалар туралы бір әли радиаллаху анху ибн абу талибтің оқиғаларынан болса сондай бір енді хамза ради аллаху анху солардың бір оқиғаларынан бір мысал келтіріп айтып берсе жақсы болар еді деп күтеміз мхм өте жақсы ұсыныс екен енді тағы бір сұрағымыз бар екен келесі көрерменге кезек берейік мен қуаныштымын осындай жастардың осындай ә, жақсы жолда жүргендеріне ә, қоятын сұрағым ол спортты қойғаннан кейін ы алдындағы мақсаты қандай екен соны білгім келіп еді яғни спортты қойғаннан кейін еркін ағамыз ары қарай немен айналысады деген сұрақ енді спортты қойғаннан кейін енді шәкірт тәрбиелейміз деп ойлаймын жалпы жақын арада қоймаймын дейсіз жақын арада қоятын енді ойда жоқ деп ойлаймын менді жаймен жаймен шетелдерге шығып жатырмыз қазақтың туын желбіретеміз деп ойлаймыз мм өте жақсы екен бірақ енді тағы мен қосымша сұрақ қойып жіберейін сіздер тек қана спортпен айналысасыздар ма жоқ әлде қарапайым күнделікті енді бізде ә, қазақстанда қазір соңғы статистикалық есептер бойынша 18 миллион халық бар біздің жеріміз өте үлкен бірақ халық аз сондықтан бізде ііі ә, кейбір мамандықтарға ә, адам жетпей жатады кейбір мамандықтарда қайта адамның саны көп болып жатады осы кезде бір адамның өзі ыі ә, кейбір үлкен ә, кісілердің айтуынша кейбір тұлғалардың айтуынша бір адамның өзі үш төрт адамның жүгін көтеретін уақыт болып тұр біздің қазір қазір тәуелсіздікті алдық осы тәуелсіздікті нығайту үшін бір адам үш төрт адамның жүгін көтеру керек болып тұр сіздер спортпен қатар бір алып жүрген бір тағы да бір кәсіптеріңіз жұмыстарыңыз бар ма қосымша істейсіздер ма сондай спортсмендер бар ма жалпы енді қазір ондай спортсмендер бар бірақ бұл енді бұл спортқа берілген спортмен спортсмендер де бар да енді тек спорт деп жүрген енді қазір танимын енді спортпен жұмысты қатар алып жүрген енді олардың аттарын атамай қойын қояйын енді бірақ мықты ол жігіттер да мықты бірақ көбінесе тек осы спорт деп жүрген бауырларымыз көбірек көбіректеу бұл енді біздің мемлекетіміздің спортқа деген ә, жасаған жағдайының бір ә, көрінісі болса керек иә шындығында яғни спортпен айналысқан адам ол тіпті жұмыс істемесе де мемлекеттің қолдауымен белгілі бір деңгейде үлкен жетістіктерге отбасын асырай алатындай туысқан туыстарына көмектесе алатындай деңгейге жете алады ғой жете алады мм өте жақсы екен енді і ә, көрерменіміз әзіреті ә, ә, әли мен хамзаның ә, бір ерліктері туралы сахаба хамзаң ә, ерліктері туралы сұрап жатыр соның ішінде жаңағы айтып кеткен жоғарыда хамзаның өзі сондай мықты болған алидің өзі сондай жауынгер болған сонда қарап отырсақ әлидің өзі жаңа нәпсі деп айтып кеттік қой жоғарыда тақырыпты сол нәпсі мәселесінде бір уоқиға айтып кегім келіп отыр сонда бір мушрик тура кесе алдына келіп қалады ғой сол кезде әлгі ә, мүшиктің өлуіне біліп тұр өлетінін бірақ не істейді ашуына сонда бетіне түкіріп жібереді әлидің қараңыздаршы мұсылманның бетіне түкірген бетте сол кезде біздің біреу бетімізге түкірсінші не істейміз <laughs> ашуымыз келеді ғой сондай қараңыз әли сол кезде өлтейін деп тұрған босатып жіберді босатып жібереді боссын деп қараңыз соны сұрайды ғой неге мен өлтірмеңіз сол кезде деген айтқан екен сен бетіме егер де мен дейді алла разулы үшін жә... шайқастым егерде сен мені сені өлтіретін болсам алла разылығы үшін ол жерде кетеді ол кезде нәпсім үшін өлтіргендей болады екен қараңыз сонда өз нәпсісін тізгіндегеннің өзі бізге <сан> үлкен бір көркем ғибрат та адам баласы <сан> кез келген жерде нәпсі үшін емес алла разылығы үшін кез кеген денсаулық жаңағыдей спортқа шұғылданып жатыр жастарымыз оның бәрі өзі үшін өзі пайда үшін өз азығы үшін жан тазалығы ыыы ә, арт тазалығы өзінің сыртқы тазалығымыз бар Ба, әдің, айтатын болсақ өзі нәпсінің тізгінге ұстағаны ал енді біреу жаңағыдей жастарымыз келіп жаңа айтты ғой біреу соғып кетті біз келдік спорт залға оны өшіреміз аламыз деп ол өшін алатын болса ол алла разлы үшін емес ол нәпс үшін болады екен нәпс үшін жәңагідей ергендей болады шайтан аты ергендей болады екен сонднта қазақта сөз бар ғой аюды жеңген адам жарты батыр ашуын жеңген адам бүтін батыр дейді шындығында батырлықтың ең үлкені ерліктің ең үлкені адамның өзінің нәпсін өзінің ашуын тия алғаны нағыз балуан палуан емес деген хадисте бар білесіз нағыз балуан өз өзін сабырлықта сондай ашуын жеңген адам жеген адамшынығнда сонда қазақтың мақалының өзі іі пайғамбарымыздың хадисінен ііі шығып тұрғаны бәрі аяттардан алынған дүние ғой ина иә соған тіреліп тұрғаны көрініп тұр иә Ә, бұл салада қалайсыз сізге енді бір келесі сұрақты қойып көрейік осы ыы әңгіменің арасынан шығып тұр спорттағы жетістік іііке ә, жеткеніңіз белгілі енді адамға өзіңіздің күнделікті ашуыңызды жеңу қиынға соға ма жалпы ыыы ә, шаршы алаңда қарсыласты жеңу оңай ма жоқ әлі ашуыңызды жеңген оңай ма енді ашуымды жеңген оңай деп ойлаймын өйткені көбінесе енді өзім қатты бір айтады ғой тентек емеспін де егер біреу -бі келіп тиісіп ватса бұрылып кетіп ғой болмаса тыңдамай бұл жердениә кегелің шығармай кетіп қалғым келеді да дұрыс жағынан істегім келеді таң... негізі жақсы қарым қатынаста болғыз келеді ғой енді тағы бір сұрақ қойсам деп отырмын осы біздің олимпиада чемпиондарын олимпиада чемпиондарын көптеген ііі жетістікке жеткен тұлғаларды қарасақ спорт ы саласында олардың әрқайсысы әртүрлі біреу ірі тұлғалы біреу ә, жақсылық үшкемпіров ағамыз сияқты бір аса бір үлкен алып адамдар емес ә, немесе ә, біреудің былай күші көп сияқты біреу бір ә, арқ арық сияқты біреу тол сияқты әртүрлі адамдар көрінеді сонда былай қарап тұрсаңыз ә, спортта жетістікке жету ол міндетті түрде бір адамның күшіне бір ә, оның бір керемет тұлға тұлғалы ірі болуына байланысты ма жоқ әлде бір басқа бір себептері бар ма жоқ оған байланысты деп ойламаймын өзінің ішкі рухани байлығына байланысты деп ойлаймын енді өзі өзіне сенімді болып тұрса енді тауға апарады деп ойлаймын қанша жерден кішкентай болсын осы жерде мен сізден сұрасам сіз енді шындығында пайғамбарлардың ыыы ә, сахабаларының пайғамбардың сахабаларынан өмірлерінен дерек келтіріп жатысыз ііі ә, әзірет әлі хамза сияқты сахабаларды біз батыр деп білеміз ол кісілерді бір ірі тұлғалы кісілер деп білеміз ал енді ондай ірі тұлғасы болмаса да батыр болған сахабалар бар ма енді осындай бір алаңда көрінген соғыс алаңында немесе осы мұсылмандардың ар намысы деген кезде бір ііі ә, ерлік көрсеткен сахабаларды да айта аласыз ба ол мен сияқты аса бір тұлғалы емес адамдар да батыр бола ала ма дегенім ғой жоқ ол ол жерде жаңағыдей бәрі ниеткнит қой адамның ниетіне байланысты жәңеғыдей батыр болу емес мен көрсін деген емес бұл жерде талай болған онай жағдайлар жаңағыдей шахид болады бірақ шахид болды дейді бірақ шахид емес ол өзін көрсетсін деген ағтийлар болған екен бірақ шама келетін болса батырлық оның келбетінде емес оның жаңағыдей халі несінде жүрегінде адамның бір жапырақ ет ол жүрек дейді ғой оның жаңағідей соның соны меңзейді со, оның со, түгінде былай айтсақ айтатын болсақ сонда а еліне жеріне қорғау мәселесінде алысқа бармай ақ қояйық отанына жеріне деген сүйіспеншілік бір өзінің жаңағіде қорғау мәселесінде еерімі жауп болатын болса оның міндетті түрде оны жаңағідей шығу әр азаматтың борышы деп түсінеміз оның жаңаы келбетіне қарамайды оның өзінің және отбасын қорғау ыыы ә, елімізді қорғау әр мұсылманның міндеті деп санаймыз яғни yani, ол адам не ниеттенетін болса ол тіпті тұлғасына қарамайды алла тағала оған он, ондай күш қуатты иманына қарай оның қолына да білегіне де жүрегіндегі иманына қарай білегіне күшті көбірек береді дейсіз ғой шындығында алла тағала бәрімізге сондай иманды сондай күш қуатты нәсіп етсін келесі сұрақты өзіңізге қойғым келеді еркін мырза сіз енді біраз жаттығу жасайсыз Ә, енді көп ә, сұрақтардың барлығы сіздің спорттағы өміріңізге байланысты болып жатыр ғой ә, бала тәрбиесіне кейде адамдар өзінің бұзық балаларын енді кәзір қазір бір имам отыр бір спортсмен отыр қазақтар өзінің ең бұзық балаларын өзі екі жаққа береді кезінде мұхаммеджан тазабек деген ақын айтыс айтқан екен мектепте үшке оқыған балаларын медресеге береді бүгінгілер қазақтың діндарлығы қайдан ұнсын діннен қатыса өзіңдей білімділер деп сол сияқты қазақта ә, бір нашар оққан баланы кейде ііі ә, медресеге ке беріп жатады немесе бір бұзық бұл күшінң қайда сарпаынн білмей жатыр деп осында бір бұзық балаларды спортқа беріп сонда осы спорттың адамды тәрбиелеуге бір септігі бар ма иә әрине бар сіз айтқаныңызға бір мысал келтіре кетейін осыдан бір екі жыл алдын солай бір әкесі баласын әкелген болатын бұл бала енді екі рет уже Ө, милицияға түсіп қалды деп далада төбелесіп өзінің мықтылығын көрсетіп енді ұтқан дейді бірақ енді залда сіз бұлар, бұл баладан да мықты бала бар шығар деп ойлаймын бұны бір тәр, тәрбиелеп беріңізші деп сөйтіп бір апта өтті екі апта өтті енді ана бала енді көрініп тұр жақсы дайындалған енді өз дайындалған да енді келіп бір бірімізбен қарсылас қояды ғой мысалы үшін жай жай төбелесеміз сол кезде енді о бала сөйтіп келіп отырып жылағысы келіп менен де мықтылар бар екен ғой сол кезде айтып мықтыдан мықты шығады деген осы екен ғой енді тыныш жүремін деп сөйтіп кеткен болатын жасады ол бала бірақ кішкене ауырыңқырап денсаулығына байланысты спортты қойып кеткен болатын ммм сонда спорттың бір тәрбиелік те жағы бар ғой иә бұл тек қана тәнді емес адамның жанында да ә, тәрбиелеуге арналған құрал екен ғой ал енді жаңағы айтып ватырмыз кейде ондай бұзық балаларды медесеге алып келіп жатады ал медреседегі тәрбиелеу жолы туралы жерде де ниетке байланысты ғой көп жағдайда өзіміз де кезінде медреседе оқығанда ата аналар ертіп алып келген балалар болған ұндай жағдай алып келген балалар бірақ оқыса да оқызмаса әйтеуір әкеесінен қорқып келген бірақ енді қарап отырсақ енді әр нәрсе ниетке ғой бірақ сол балаларымыз қарап отырсақ енді айтпай ақ қояйық енді бір жаңағыдай көп болса жә көп шыдамады енді адамның өзінің жаңағыдай нәпсіе адамның өзінің орнын сол сияқлты басқа саламен кеткен он жайттар болған сол сияқты мен айтарым енді ол ыыы ә, бала берсең саналы даналық бер дейді ғой бала кезінен жаңағыдей адам баласының өзінің жәңегідей бір ниеті болу керек әлбетте ешқандай ата ана ама жамн болсын белмейді ғой баласын бірақ альхамдулилла қандай бағытта беретін болса ағаштын да сол ғой жүзу өсірсе дүзу өседі егер ағашда қисайып кетсе оны түзету қиын сол сияқты жастарымызда иншалла қандай бір бағытқа өзін сұрап ақылдасып қайсыған қай бейім соған беретін болсақ қандай салада болса да бірақ иншалла өзіміздіңы дәстүрлі дінімізбен жаңағыдай қандай салада болса соны ұмытпай ә, жатса да тұрса да және аласы ұмытпай ыы қандай бір салада барса да ол иншалла өз еркінде деп тсн санаймын иншалла шындығында сонда медресеге ә, кейбір адамдар сияқты нашар оқитын нашар тәрбиеленген баласын емес мүмкіндігінше барлық баласын тіпті соның ішіндегі ең жақсыларын беру керек дейсіз ғой сол кезде ол алла тағаланың діні пайғамбардың хадистерін бойына сіңіріп өскен бала ол қай салада барса да ертең ол иман болмауы мүмкін бірақ қай салаға барса да ол болад, жақсы адам болады жақсы маман болады ешбір і ә, ардан аттамайтын адал жолмен жүретін адам болады деген ойдасыз ғой енді келесі сұрақты өзіңізге қойсам осы имам мырза айтқандай біздің яғни мартхан ағамыз айтқандай ә, дін адамның бойындағы ә, қасеттерді қасиеттерді одан әрі жетілдіріп кемелдендіреді яғни спорттағы ыыы ә, спортсмендердің спорттағы азаматтардың осы дінге деген қарым қатынасы қалай бізде қазір ә, алланы танып бір қазақылыққа оралып осы бір дәстүрлі дінімізді ұстанып жатқан бауырларымыз көппе? көп пе әрине көп қазір спортта ә, 80% қазақ бауырымыз болған мысалы үшін болатын болса соның мен айтар едім жетпіс намазхан бауырлар hmm. намазға жақын көбісі намазын қалдырмай оқып жүрген бауырлар көбісі енді бір алла деп шығады ғой бәрі жекпе жегіне hmm. шындығында сонда ыыы ә, былай қарап отырсаңыз ә, өзін кейде адамға бір қабілет берілсе ол адамдар бір мақтангершілікке салып кетеді ғой ә, енді спортсмен болу ол күшті болу деген ой нәрсе емес күшті болған адам ол былай қарасаң адамдарды менсінбей бір ұрып кететін сияқты мен күштімін деп кету керек сияқты болып көрінеді ғой ал енді сіз өзіңіз айтып отырғандай спортсмендердің жетпіс пайызы ә, намазға келіп жатса бұған не себеп бұл қалай ол кісілер өздерінің бойындағ жаңағы тәкаппарлықты жеңіп жатыр енді әркім енді несі жақсы көретін заты бар ғой әрқайсысы әр спорттан келген жағдай, көп көбісі күрестен келген бауырларымыз намазхан бауырларымыз көбісі күрестен келген ал енді былай қарап тұрсақ әнді өзінің тәніне жақын спортқа енді келгісі келгеннен кейін может осы спортты таңдады деп ойлаймын жоқ дұрыс қой ғой енді намазға келуіне не себеп болыватыр намазға келгенде енді әркімде әртүрлі себеп болады ғой әрқайс әртүрлі бірақ шындығында жүрегінің түбінде іі жаратушы бір әр... алланың бар әр... екенін әр... мойындап әр... қанша күшті болса да еш барлық күш қуаттың иесі алла тағала екенін мойындайды дейсіз ғой кезінде Ө, осы спорт саласының маманы болған ә, ә, есімі елге белгілі голливудтағы тіпті жұлдыздар таңбасының ішінде ә, өзінің атын жерге емес пайғамбардың аты деп қабырғаға қойдыртқан мұхаммед әлидің өзі мен өзімді нөмір бір деп ойлаушы едім алла тағала ауру, ауру беріп нөмір бірдің кім екендігін көрсетсе деген сөзі бар екен шындығында алла тағала біздің осы спортсмендерімізге тіпті осы әлемдік деңгейдегі мұхаммед али майк тайсон сияқты спортсмендеріміздің өзіне осы алла тағала өзінің дінін жеткізіп жатқан кезде күш иелері күшті адамдар түптің түбінде барлық өзіндегі күшті күштің иесі өзі емес барлық күштің иесі алла тағала екенін түбінде мойындайды екен ғой ыыы ә... енді өзіңіз де осы дін саласында біраз жұмыс істеп келе жатырсыз осындай ы ә... спортсмендердің нешіеіп жатқанынан хабардарсыз ба енді әлбетте ол енді қуанышты жағдай спортқа спортпен заниматься етіп жаңегідей жаңа бауырымыз айтып отыр ғой қазақтың жаңағідей бұйыртса байрағын Ө, әлемге паш етсем дегендей сондай бір алдыға қойған мақсат қойып жатыр бірақ дегенмен де ол салауатты өмір қолдаймыз ол кез келген жерде қуантатын жағдай е, ол жәна екінші мәселе ол ба келіп жүрген бауырларымыз жаңа жоғарыда айтып кеткендей менмендікке салынбайды бір жақсысы мм mm -hmm. алладан қорқады айтады ғой жаңа жоғарыдан кез келген жерде қандай бір сайыс болсын қандай бір не болса да кішіпейілдік сақтайды да былай айтқанда сол пайғамбарымыздың хадисіне сай амал ә, жасайтын болса иншалла екі екның бағына жетеді деген сонй ойдамын иншааллам дұрыс айтасыз ә, енді сізге бір сұрақ қойсам деп отырмын біз енді салауатты өмір салты туралы айтып жатырмыз ғой салауатты өмір салты дегеніміз бұл яғни бұқаралық спорт күнделікті қарапайым күнделікті жұмыста жүрген оқуда жүрген қарапайым адамдардың осы денсаулығын күшейтетін спорттар және олардың барлығы сіз сияқты бір толыққанды бүкіл өмірін арнап немесе аптасындағы жеті күннің алты күнін спортқа арнай алмауы мүмкін бірақ күнделікті түрде бір аз уақытын болса да спортқа бөлу керек қой ол үшін не істеу керек адам неден бастау керек қандай жаттығулар істеу керек бір қарапайым адамдарға бір қандай кеңестер бересіз енді қарапайым адамдарға ең жақсы жаттығудың ол кішкене азанда тұрып жүгіру деп ойлаймын ең қиын емес аулада болсын кішкене енді көбісі менен сұрайды сол қалай енді біз қарапайым адамбыз спортқа жақын емеспіз деп толысып кеткен кісілер болады енді ол кісілерге айтамын кішкене ары бері жүріп ен бірінші денесін үйретіп бірден бастап кетпеуіне аз аздан иә иә аз аздан жаймен жаймен бірте бірте келуіне одан кейін енді одан кейін жаймен жаймен қоса берсе кішкене жүріп бастаса одан кейін кішкене жүгіріп жаңағы мың метрге жүгірсе одан кейін екі мың метрге дегендей ғой бұл жерде енді жалпы әйел адамдарға ер адамдарға бөлінген жаттығулар бар ғой енді мысалы қарапайым ер адамдарға қандай жаттығулар жасау керек негізінен сіздің ойыңызша ол е, өзін жігітпін деп сынайтын адам міндетті түрде қандай жаттығуларды жақсы жасай алу керек енді жаңағы турникке тартылу мысалы үшін гір тастарды көтеріп өзінің өзінің денесін көтере алған көтере алса сол нағыз жігіт деп ойлаймын Өзінің, өзінің денесін өзінің весін көтерсі иә яғни ол турник және мынау адам өзін бруся деп айтып жатады ғой иә сонымен жақсы айналса салма ол ыыы соның өзі бізге көп пайда кетіреді дейсіз ғой енді бағдарламамыздың аяқталуына да аз уақыт қалған екен м сондықтан мен өзіңізге бір тағы қортында қорытынды сұрақ ретінде қойсам ыіы яғни yani, біз денсаулығымызды сақтау үшін пайғамбар сүннетіне сай болу үшін осы қандай спорт түрлерімен айналысқаныңыз абзал күнделікті бір атқаратын спорттар бар ма бұл кісіге сұрақты өзіңізге де қояйын енді қарапайым алла тағаланың өзінің былай қарасақ спорттың өзі жаңа айтып отырмыз тазалық деп енді ай тазалыққа кез келген адам тазалық тазалыққа иман бар тазалық өзі имандыққа шақырады ал имандылық жәннатқа шақырады дейді сол сияқты қарап отырсақ қарапайымның бес уақыт намазы былай спорт деп айтпай ақ қояйық алла тағаланың парызы мхм бес уақыт намазымыз әр рукімыз әр сәземіз өз алдында соны ә, алланың парызын орындап шама келетін болса жаңағы бауырымыз айтып кеткендей уақыт бөліп арнайы бастасақ жүгіру мәселесін айтамыз ғой ертеңнен бастасақ иншалла ұтылмаймыз иншалла ұтамыз деген ойдамыз иншалла дұрыс айтасыз тағы да бір сұрақты қойсам сізге мынау салауатты өмір салтын кейде бізде адамдар бастап жатады бірақ басқа бір жаман әдеттер тастамай жатады яғни былай қарасаң денесі ірі ә, үлкен тұлғалы жігіттер бірақ ол темекі шегіп тұруы мүмкін немесе тағы да бір басқа бір, бір жаман әдеттер жасап тұруы мүмкін енді осы ө, біздің жасайтын әрекеттеріміздің ішінде жейтін тамақтарымыздың арасында басқа да нәрселерде осы спортқа зиян тигізетін нәрселер бар ма соларды бір тізіп айтсаңыз қай нәрселерді жасамау керек ол ыыы қаншалықты зиян тигізеді енді жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз темекіге кішкене алыстау болу керек деп ойлаймын ең жаңағы өзі өкпеге зиян келтіретін сол зат темекі енді ішімділік деген заттар ә, шариғаттың шариғатқа қарсы заттардың бәріне негізі жақындамауға кеңес беремін ал тамақ ше мысалы кейде тамақты белгілі бір мөлшерінен асырса ол да бір жаттуға кері әсерін тигізуі мүмкін бе иә кері әсерін тигізеді енді көп майлы жеуге болмайды майлы. Э, негізінен қандай тамақтар жеу керек енді майлы кішкене аздау жеу жеу керек деп ойлаймын и ііі ә, нанды кішкене аздау ә, күнделікті мөлшерден кішкене азайту керек, керек деп ойлаймын мы ә, жаттығудан алдын бір екі сағат үш сағат алдын жеп алса жаттығуды ә, мінтіксіз орындайды деп ойлаймын солай жұмыс істейміз енді шындығында өте бір жақсы сұхбат болған сияқты біздің көріп отқан көрермендерімізге де өте пайдалы болды ғой деп ойлаймын сондықтан барлық ы мұсылман бауырларымызға барлық қазақ бауырларымызға өзінің ә, денсаулығын жақсартып бүгіннен бастап жаңағы өзіңіз айтқандай аз да болса жүгіруді немесе ер көтеруді өзінің шамасы жететін Қайлып, Қайлып. Ә, Басқа алланың тыйым еткен нәрселерінен тыйылып денсаулығына зиян тигізетін нәрселерден тыйылып дұрыс ә, бағытта жұмыс істеуді нәсіп етсін деп тілейміз yeah. ә, бүгінгі хабарымыз осымен аяқталды бізді көріп отырған барлық көрермендерге мың алғыс сіздермен бірге болған маңызды мәселе бағдарламасы yeah.